Саламатсыңдар ма студенттер. Бүгін сіздерме коммуналдық машиналар және автожолдарға қызмет көрсету пәні бойынша дәрісімізді жалғастырамыз. Дәріскер көлік техникасы және логистикалық жүйелер кафедрасының аға оқытушысы PhD Жүнісбекова Жанар Жұмашқызы. Бүгінгі 8-ші дәріс құдықтарды және нөсер канализация жүйелерін тазартуға арналған машиналарды қарастырамыз. Дәрістің жоспары механикаландырылған тазалауға арналған машиналардың мақсаты, құрылысы және жұмыс жүргізу технологиясымен танысу. Бүгінгі дәрістің мақсаты құдықтарды және нөсер канализация жүйелерін тазартуға арналған машиналар, илосостардың құрылысымен танысу. Құдықтарды лайдан механикаландырылған тазарту және оны түсіру орнына тасымалдау үшін арналған лай сорғыштар және канализацияны нөсер және жалпы қорытпалы желілерін тұнбадан тазарту үшін және бітеліп қалғандарды жою үшін, яғни лай сорғыштар қолданылады, иә. Олар осы мақсатта қолдануға арналған. Мұндай машиналар екі типті болып келеді: вакуумды және гидродинамикалық. Бұл машиналардың арнайы жабдықтары автомобиль шассиінде жинақталған. Нөсер канализациясы желілерін тұнбалардан тазартады және олардағы бітеліп қалғандарды гидродинамикалық тәсілмен жояды. Құдықтарды және нөсер канализация желілерін тазартуға арналған машиналар әрекет ету принципі бойынша вакуумдық және гидродинамикалық болып бөлінеді. Базалық машина ретінде автомобиль, жартылай тіркеме және трактор қолданылады. Құдықтарды және нөсер канализация желілерін тазартуға арналған машиналарда төменгі қысымды сорғы қондырғысы және жоғарғы қысымды сорғы қондырғысы қолданылады. Мына слайдта, яғни вакуумдық машиналарды көруге болады және олар өз кезегінде КамАЗ автомобилінің базасында және жүк көлігінің, яғни зил автомобилі базасында орнатылған. Жалпы илососты машиналар, олар базалық машинадан тұрады және цистернадан тұрады. Цистернаның үстіңгі бөлігінде жебе, герметикалық қақпағы бар және соратын жүйемен жабдықталады. Міндетті түрде гидрожүйемен жабдықталады және цистернаның екі жақ бөлігінде орналасатын, яғни таза суға арналған бак орнатылады. Сонымен қатар қалыпты жұмыс істеуі үшін, яғни сорғы жүйелермен жабдықталады. Машина қалай жұмыс істейді, иә? Машина, яғни тұнбаларды, шламдарды сорып алу керек объектіге мүмкіндігінше жақын келіп орналасады. Содан кейін өрт желіне ұқсайтын икемді сорғыш жебе ашылады. Жебе құдыққа немесе басқа контейнерге түседі. Оператор, яғни вакуумдық сорғыны іске қосады. Жұмыс барысында, яғни ауыр шөгінділермен және ластанулармен ағынды тұнбаға арналған цистерна бөлігі толтырылады. Сорылатын қалдықтардың құрамында су болады. Ол ыдыстың толуына қарай жарықтандырылады және басқа көлікке түседі. Цистернаны толтыру деңгейін оператор өзі бақылайды. Егер артық су пайда болса, ол арнайы құбыр арқылы ағызылады. Бұл үрдіс шамамен 30 минут
30 минутта алады. Толтырылған илососты машина тұнбаны утилизация орнына әкеледі. Тасымалдау кезінде ағынды сулар қабыршақтанады. Олардың тығыз бөлігі резервуардың артқы жағында жиналады. Сондықтан утилизацияға жарату тұнбаның, яғни табиғи шығуы арқылы жүзеге асырылады. Яғни ағызу үшін, яғни цистернаның артқы бөлігіндегі қақпағы ашылып, төңкеріліп, оның яғни ішіндегі тұнбалар төгіледі. Қарай, ЗИЛ 130 автомобилінің шасиіндегі ИЛ-980А машинасының, яғни вакуумдық типтегі машинаны қарастырайық. Ол вакуумдық машинаны, яғни бұл вакуумдық машина өз кезегінде нөсерлік кәріз құдықтарын, яғни тұнбадан механикалық жолмен механикаландырылған тазарту әдісімен, тазарту жолымен, яғни оны түсіру орнына тасымалдау үшін, яғни қолданылады. Машинаның жұмыс жабдығы цистернадан тұрады. Оның ішінде шламды түсіру механизмі бар. Вакуум сорғыдан тұрады. Мына жерде вакуум сорғыдан тұрады. Және гидрожетекпен жабдықталады. Гидрожетекпен жабдықталады. Пневма жүйе және қосымша жабдықтар да бар онымен қатар, иә, мына жерде орналасқан. Және арнайы суды сору жиіндерімен жабдықталады, иә. Артқы бөлігінде цистернаның арнайы қақпағы бар. Цистерна, жалпы цистернасы аралықпен екі бөлікке бөлінген. Тұнба бөлігін жууға және вакуум сорғысын салқындатуға қажетті таза су үшін алдыңғы және артқы, яғни итергіш бұрышымен бөлінген. Өз кезегінде тұнба мен тұнба суы үшін, яғни екі бөлікке цистерна бөлінген. Артқы бөліктің жоғарғы бөлігінде арнайы саңылау бар, иә. Бұл поршын мен цистернаның ішкі беті арасында, ол арқылы тұнба суы тұнбаға арналған бөлімшеден тұнба суға арналған бөлімшеге ағады. Нөсер кәрізінің құдықтарынан тұнба цистернада вакуум сорғымен жасалатын, яғни сирету есебінен алынады. Яғни ұсынылатын сирету ол 0,15 мегапаскальді құрайды. Тұнба бөлігін толтырған кезде ондағы су яғни жеңілдетіледі. Саңылаулар арқылы тұнба су бөліміне ағады. Бұл бөлімше толған сайын лай су ағызу құбыры және цистерна астына орнатылған ысырма арқылы мезгіл-мезгіл шығарылып отырады. Цистернаның артқы бөлігі толғаннан кейін лай суға арналған бөлімшеден суды қайтадан құдыққа ағызып, одан шығарады және машинадан сору құбырын орнатады. Машинада сору құбыры орнатылады. Илосос шламды түсіру орнына тасымалдайды. Және оны гидравликалық цилиндрмен, яғни жетегі бар итергіш поршынмен төгіп түсіреді. Жылжыту кезінде, яғни тұнбаны жылжыту кезінде бір уақыттан байланысты механикалық яғни тартқыштармен арқылы қақпағы ашылады. Мына слайдта ИЛ-980А машинасының вакуум айдау жүйесі берілген. Машинаның вакуум айдау жүйесі кезінде, осы жүйенің жұмысы кезінде цистерна бөліктерінде вакуум немесе артық қысым жасау үшін қызмет атқарады. Оның негізгі элементтеріне айналмалы вакуум сорғысы, төрт жақты кран, төрт жақты кран, қауіпсіздік клапандары, су бөлгіш резервуар, арматурасы бар құбырлар кіреді.
Tumba su bölümшесінде tumba suyun çıkarı klapanı oynatılan o bölümde sumen tolduran kezde yani soru kıdırınca vardı. Su bölü rezervuarında kalkımalı klapan oynatılan o tumba suyunu vakum sorusuna suyun yani su jadayın yani boldırmaydı. Vakum sorgısının kısım jelisinde iki saptandırgış және bir редукциялық клапандар орнатылған. Таза су бөлігінің сақтандырғыш және редукциялық клапандары артық қысымға, яғни тұнба бөлігінің сақтандырғыш клапаны, ол және артық қысым 0,7 MPa, тұнба бөлігінің сақтандырғыш клапаны 0,15 MPa қысымға арнайы бапталған. Цистернаның артқы қақпағы гидроцилиндрдің жетегі бар, құлыптардың көмегімен ашылып жабылады. Машинада пневматикалық цилиндрлерді соры құбырының клапанмен, яғни бұрғышының бекіткішімен және төрт жақты кранмен, төрт жақты 400-ті, яғни мына жердегі 400-ті кранмен жабдықталған. Вакуумдық сорғы мен гидросораптың жетегі қуатты жинау немесе қуатты алу торабынан жүзеге асырылады. Яғни екі шығыс біліктері бар. Яғни момент вакуум сорғысынан кардан білігіне тізбекті яғни беріліс арқылы және мұста тізбекті беріліс және мұста арқылы беріледі. Яғни гидравликалық сорғы тізбегінде яғни гидравликалық сорғы қуат жинау торабына жеткізіледі. Бұл машинаның яғни кинематикалық сызбасын қарасақ, жүргізуші яғни кабинасының артында автомобиль қозғалтқышының жылдамдығын өтуге арналған яғни арнайы рельс орнатылған. Бұл сонымен қатар вакуум сорғы қозғалтқышының жылдамдығын реттеуге мүмкіндік береді. Вакуум сорғы роторының айналу жиілігі цистернада сиретуді жасау кезінде 24 секунд минуттарында рейсінде, яғни ал цистернада қысым жасау кезінде 17,51 секунд минуттарында рейсінен аспауы тиіс. Иласос машинасының жетегі, цистернадан тұнбаны түсіру, жебені көтеру, және иласостың гидрожетегі, цистернадан тұнбаны түсіру, жебені көтеру, және түсіру, цистернаның артқы қақпағын жабу үшін қолданылады. Ол гидросорғыдан, гидробактан, екі резверсивті залатниктерден, электромагнитті басқарылатын және залатниктерден тұрады. Жебені көтеру және түсіру құрылғысы яғни құрылғысына арналған гидроцилиндрлермен жабдықталған. Цистерна қақпағын яғни құлыптарын бекітуден яғни ашудан жабудан сүзгіден жанама әсер ететін яғни сақтандырғыш клапандары болады. Яғни гидро желіден тұрады, арнайы гидро желіден тұрады. IL980 машинасының кинематикалық сызбасын қарастырайық. Бұл жалпы яғни вакуумдық тұнбаларды тазартуға арналған машина туралы мағлұмат. Яғни бұндай машиналардың екінші тобы яғни гидродинамикалық машиналарды қарастырайық. Гидродинамикалық машиналар канализацияны яғни кәрізін лайн және басқа да желілерін тұнбадан тазалауға және олардың бітелуін жоюға арналған
Maşina diametre 150 mm yani kubularda tazalaydı. Yani koşağın ortanın 105 derece temperaturasını tümeniyiz. Yani temperaturda rımız istiyordu. Hidrodinamikalık maşınalar dediğimiz ne? Bu maşınalar ülken suda, yani suda ülken kısmını kullanıp, karızlarda, kubur jol kabırgalarında yürüyordu. Maşınalar dediğimiz ne? Hidrodinamikalık maşınalar bu suda ülken kısmını kullanıp, karızlarda, kubur jol kabırgalarında bölümlerde tazalığa arnağın arnayı saptamaları var. Yani arnayı saptamaları da kullanılığa yedirilen aparatlı maşınlar. Hidrodinamikalık maşınlar su jellerini, kariz jellerini tumbalardan jeli türde tazalığa arnağın sonuna kadar osu jellerin bitelik kalığında tuğundaydı apattık jambalarda buldurmalığa arnağın. Zil 130 avtomobilinin şasisinde ornatılan Tau 502 D tip ismaşması yani kimliğe taralgan. Zil 130 avtomobilinin şasisindeki yani karız jellerini tazalığa arnağın Tau 500 maşınası nesir ve başka karı jillerin tümbadan hidrodinamikalı tazartuğa yani oğlardağı bütünlüğü tozuluğa arnağın. Maşınanın diametre 150-600 mm kıvırlardı tazartadı. Yani ortanın avanın temperaturası 100 gradus temperaturadan 100 gradus celsiyeden tümenimiz temperatura da jumis dedi. Maşinanın nevizgi arnayı jabdığı sisterna bop tabladı. Su sorgısı, jogarğı kısımda baraban, yani mına jerde orналасқан, yani barabandan tұрады, және жуу камерасынан тұрады. Машина, яғни, қалай жұмыс істейді? Яғни, таза су сорғымен сістернадан жоғарғы қысым жиіне, яғни, оның қысымы 10 мегапаскальға дейін, яғни, дейінгі қысымды береді. Оның соңында, яғни, шүмектері бар, жуу багы орналасқан. Бұл жағдайда, яғни, мына слайдта осы кәріз желілерін тазалауға арналған Тау 502 машинасы берілген. Саптамадан шыққан су реактивті күшке ие болады. Ол жуу багын, яғни жуу басын желімен бірге алға жылжытады және сонымен бірге құбырдағы тұнбаның шайылуын қамтамасыз етеді. Жуу басының алға жылжу жылдамдығы, яғни головкасы, тазартылған құбырдың диаметріне, бастың түріне, құбырдың ластануына және судың берілуіне байланысты болып келеді. Zil 130 avtomobilinin şasisindeki kariz jellerini tazalauğa arnalgan Tau 502 maşinası nesir jene kariz jellerini tumbadan yani hidrodinamikalık tazartuğa arnalgan jene olardın kirlerini jooğa arnalgan. Maşinanın diametri yani 150-600 mm bolatın kuburlardı tazartadı. Және қоршаған ортасының ауа райының қоршаған температурасы 5 градус Цельсийда, яғни осы 5 градустан төмен емес температурада жұмыс істейді. Машина негізгі арнайы жабдығынан тұрады. Ол цистерна, су сорғысы,
жоғарғы қысымды барабан жуу камерасын тұрады. Машина, яғни келесі түрде жұмыс істейді. Яғни таза су сорғысымен цистернадан, яғни жоғары қысымды қысым жеңіне, яғни 10 мегапаскалға дейінгі қысым беріледі. Оның соңында, яғни шүміктері бар жуу сақтамасымен жабдықталған. Саптамадан шыққан су реактивті күшке ие болады. Ол жылу саптамасын жеңмен бірге алға қарай жылжытады және сонымен бірге құбырдағы тұнбаның шайылуын қамтамасыз етеді. Жылу басының алға жылжу жылдамдығы тазартылған құбырдың диаметріне, яғни саптаманың түріне, құбырдың ластануына және судың берілуіне байланысты болып келеді. Жуу саптамасы алдыға қарай жылжыған кезде жоғарғы қысымды қысым жеңі, яғни қысым, яғни жең барабанына оралады, ал өту соңында гидравликалық жетекке ауысады. Барабан кері бағытта айнала бастайды және оның жуу саптамасы, яғни саптамасын тартатын жоғарғы қысымды қысымды, яғни жеңге оралады. Саптамадан 90-100 метр секунд жылдамдықпен шығатын су ағындары, яғни желінің ішкі беттен ластанудан, яғни түпкілікті тазартып шығарады. Түтікшенің бітелуіне жол бермеу үшін, сондай ақ құбырдан шығару кезінде оның үзілуіне жол бермеу үшін ең ластанған құбырлар бірнеше өту жолдарында, яғни тазартылады. Шассидің лонжерондарында, астыңғы бөліктерінде, лонжерондарында 6 баспалдақпен бекітілген, яғни рамада 3 тіректе сыйымдылығы 4500 литр болатын суға арналған дәнекерленген эллипстік цистерна орнатылады. Цистерналардан, яғни бұл цистерналардың пайдалы сыйымдылығы құю құбырының биіктігімен шектеледі. Артқы жағында суды өлшейтін шыны орнатылған, яғни екі қақпағы бар шыны тұтып түріндегі. Цистернаның су құбыры желісінен оның алдыңғы бөлігінде орналасқан кран және сүзгі арқылы сумен толтырылады. Яғни ұзындығы 100 метрден жоғарғы қысымды жел гидравликалық жетегі бар барабанға артқы бөлігінде жерге, яғни барабанға оралады. Яғни ол айналысты, яғни айналымды гидромотордан алады. Машинаның артында жуу камерасы орнатылған. Ол яғни құдықтан алынған кезде жоғарғы қысымды, яғни желді жуу үшін арналған. Яғни оған 0,15 1 мегапаскал қысыммен су сорғысы беріледі. Оны клапанмен, яғни арнайы клапанмен жеткізуге болады. Жуу камерасы сыртқы және ішкі гидроцилиндрлерден, осы гидроцилиндрлерді кронштейнді және фитингті қосатын екі сақинадан тұрады. Жұмыс үрдісі машинаның артқы жақтауда орналасқан, яғни басқару панелінен, басқару пультінен басқарылады. Яғни машинаның артқы бөлігінде орналасқан мына жердегі басқару пультінен басқарылады. Артқы бөлігінде, яғни жоғарғы қысымды сорғысы орнатылғанын көреміз. Мына слайдтан, яғни машинаның цистернасын көруге болады, жанынан қараған көрінісі және артынан қараған көрінісін көруге болады. Яғни артқы бөлігінде барабанды бекіту плитасымен жабдықталады.
Машинаның цистернасы, яғни су тақты формада болып келеді. Жұмыс суын тасымалдауға арналған. Кенеттен тежелу кезінде, яғни машинаның қозғалысы деген кезде, инерционды, яғни жүктемелерді болдырмау үшін цистернаның ішінде валнорездер орнатылған. Цистерна, яғни құлтамен ағызу құбыры және жанармай құрылғысымен жабдықталған цистерна су жүйесіне суға толтырылады, сумен толтырылады. Мына слайдта жоғары қысымды тетігі бар барабанның схемасы берілген. Ол өз кезегінде қозғалысты гидромотордан алады. Гидромотордың яғни айналу нәтижесінде яғни бірікке беріліс береді, айналым береді. Оның айналуы яғни барабанның айналуына келеді. Гидродинамикалық машиналар әр түрлі шаю саптамаларымен жабдықталады. Яғни сондай саптамалардың бірі мына слайдтан көруге болады. Шаю насадкаларының, яғни шаю саптамаларының схемасы берілген. Ол бүйір сопладан тұрады, жалпы корпустан тұрады, орталық сопладан тұрады және сұйықтықты беру каналынан тұрады. Жоғарғы қысым арқылы, яғни суды ағызған кезде осы каналдардан шаю насадкалары жұмыс істейді. Шаю саптамаларының қозғалыс жылдамдығы тазаланатын құбыр желісінің диаметріне, яғни саптама түріне, құбырдың ластануына және судың берілісіне байланысты болып келеді. Иласосты лай тазалағыш машиналардың вилар жүйесі жебені көтеріп түсіруге гидроцилиндрлерінің жетегі үшін яғни поршынды қозғалту, артқы қақпағын ашу, цистернаны аудару үшін яғни гидрожүйе қолданылады. Гидрожүйе гидробактан, гидросорғыдан, басқару зауытбектерінен, гидроцилиндрден және арнайы сүзгіден тұрады. Машинаның есебін қарастыратын болсақ, яғни тарту балансы қамтамасыз ету үшін вакуумдық машиналардың қозғалысы кезінде пайда болатын кедергі күштерді анықтау қажет. Көліктік жұмыс режимдері есептеу, яғни көліктік жұмыс режимдері бұл есептің негізін құрайды. Көлік режимінде машинаның қозғалысы кезіндегі жалпы кедергі мына формула сайттағы формуланы анықталады. Бұнда да яғни біз автомобильдердің үшін қабылданатын ағу факторы алынған және машина қозғалысының көліктік жылдамдығы берілген және қарсы желдің жылдамдығы айналмалы массаларды есепке алу коэффициенті жүк машиналары үшін яғни ол 1,5-2 метр секунд квадратқа дейін қабылданады және еркін түсу белгі есептеледі. Еркін түсу үдеуінің мәні алынады. Вакуумдық машинаның өнімділігі мына формуламен есептеледі. Бұл жағдайда 60 көбейтілген P көбейтілген қоя. Ондағы P алынатын пульпаның консистенциясы яғни 0,14 0,6 аралығында болады. Яғни қу ол сорғының өнімділігі. Сорғының өнімділігі ол сорғының жұмыс көлемі, сорғы білігінің айналу жиілігі және пайдалы әсер коэффициентінің яғни көбейтілсе арқылы анықталады. Көптеген гидродинамикалық машиналар жұмыс істеу барысында яғни олардың
жұмысы кезінде байқайтынымыз, яғни құбырлардың ішкі беттерінде судың қасиетіне, оның қозғалу режиміне байланысты негізделген әртүрлі жиналулар пайда болады, отложениелер, иә, ошақ. Жиналулардың пайда болуы құбыр желісінің қимасын кішірейтіп, судың өту қабілетін азайтады. Канализацияда, яғни кәріздерді біз механикалық тазалау түрлерін қарастырып өтейік. Бірінші оның түрі механикалық тазалау. Механикалық тазалау, яғни заманауи тазарту жабдығымен, яғни түзілгендерді және қиын алынатын механикалық кедергілерді жою мақсатында іске асырылады. Бұл әдіс әрі қарай канализацияны түзілген шламдардан жою үшін гидродинамикалық әдісті пайдаланған, яғни бұл әдістен гөрі, яғни гидродинамикалық әдісті пайдаланған тиімдірек екенін байқалады. Гидродинамикалық тазарту жұмыс қысымының үлкен диапазоны, яғни 300 атмосфераға дейінгі қысыммен құбыр желілерін жалғанған жерлеріндегі тұтастығын бұзбай, құбыр беттеріндегі барлық ластану түрлерін жоя алады. Жоғарғы қысымда ағынның бағытымен, яғни саптамаларды қолдану, пайда болған бітелулерді ашып, апаттық жағдайды болдырмай тез шешеді. Яғни үшінші кәріздерді тазалаудың тағы бір түрі ол химиялық тазалау. Кәріздерді химиялық тазалау органикалық және тұзды сипаттағы қақтарды жұмсарту және ерген жұмсарған күйге келтіру мақсатында, яғни іске асырылады. Ол арнайы жабдықтарда дайындалған, яғни сертификатталған өнеркәсіп мақсаттағы, яғни тазарту құралдарымен, яғни бұл құбыр желілері өңделеді. Канализацияны, яғни кәріздерді тазалаудың бір түрі ол термиялық тазалау. Термиялық тазалауда канализацияның жоғарғы қысымдағы су ағыны, яғни гидродинамикалық тазалау қолданылады, және ыдыстағы суды, яғни температурасы 120 градус Цельсийден болатын, яғни кәріз құбырларын тазалаудың тағы бір әдісі ол термиялық тазалау. Термиялық тазалауда канализацияны жоғары қысымдағы су ағымын қолдана отырып, және ыстық суды қолдана отырып тазалайды. Ыстық судың температурасы 120 градус Цельсий болады. Бүгінгі тақырыпты бекіту мақсатында сіздерге әрі қарай осы тақырып аясында бір видеоны көруді ұсынамын. Добрый день. В сегодняшнем обзоре хотел рассказать вам об вакуумной автоцистерне АКНС-10 с монтированной на шасси КАМАЗ-65-115 с колесной формой 6,4. Данная автоцистерна предназначена для сбора жидких бытовых отходов, плотных отложений грунта и отходов, содержащих в себе огнеопасные вещества, такие как газовый конденсат и нефтешлам. Соответственно, выполнены все доработки машины под ОПОК для перевозки огнеопасных грузов или отходов. Данные доработки стандартные, то есть они, скажем, применяются на всей технике, предназначенной для перевозки огнеопасных грузов. Это защита баков, установка пропусковых маяков, защита проводки, ящики для песка кошмы, огнетушители, пескогасители, перенос выхлопа. В принципе, вещи стандартные, выполняется по списку. Цистерна имеет круговое сечение. Объем цистерны 10 кубических метров. Цистерна оснащена наружными шпангоутами, усиливающими внутренними волнорезами. Волнорезы перекрывают в верхней части 1/3 сечения. Почему так мало? Потому что при сборе плотных отложений грунта и разгрузки цистерны, она у нас оснащена гидроподъемом и гидрооткрыванием заднего дна, чтобы плотные отложения не задерживались в цистерне, соответственно, волнорезы только в верхней части. Также на данной установке
насос вакуумный установлен. Это насос производства компании Джуро Питалия, марка его PR150. Он имеет принудительное водяное, но в наших климатических условиях это тосольное охлаждение, то есть присутствует помпа для перекачки тосола, радиатор охлаждения с вентиляторами. И производительность данного насоса 900 кубометров в час, что в принципе и позволяет называть данную машину лососом и собирать плотное отложение грунта. Для сбора очень плотных отложений данная установка оснащена системой гидроразмыва. Имеются по всей длине емкости с двух сторон два бака под чистую воду. Они выполнены из нержавеющей стали, окрашенный цвет емкости. Объем каждого бака по 0,5 кубических метров. Они оснащены у нас заливными горловинами с дыхательными клапанами обязательно. И на данной установке по просьбе заказчика установлены еще и электротены для подогрева воды в этих баках. По-моему, они у нас на 0,5 киловатта каждый электротен. Собственно, сам вакуумный насос достаточно большой, вес его почти 350 килограммов. Насос лопаточный, то есть в нем установлены лопатки, мотопомпа, о которой я говорил, для перекачки как раз таки тосола и охлаждения корпуса насоса, фильтр воздушный на входе, четырехходовый кран на данном насосе ручной для переключения режимов вакуумирования и нагнетания давления, установлен манометр для контроля разрежения либо давления в цистерне. Для обслуживания данного насоса имеется небольшая площадка обслуживания и лестница для подъема на площадку. Она у нас поднимается в транспортном положении и фиксируется стопором. Для создания давления в системе гидроразмыва установлен насос водяной высокого давления марки Comet. Давление он выдает 12 атмосфер. 12 мегапаскалей, 120 атмосфер, и его производительность 48 литров в минуту. Он имеет гидравлический привод, как в принципе и вакуумный насос, то есть все закидано на гидравлике, как и подъем бочки открывания заднего донышка. На противоположной стороне сейчас перейдем и посмотрим катушку. Инерционная катушка с рукавом высокого давления, диаметр рукава 15 миллиметров. Катушка инерционная имеет автоматическую смотку. Длина рукава 15 метров. К рукаву прилагается монитор-пистолет, который фиксируется рядом. И чуть ниже под баками у нас установлен регулировочный кран. Он же является предохранительным клапаном, на котором стоит манометр для выставления необходимого давления при выполнении тех или иных работ. То есть я сказал, что давление 120 атмосфер – это максимальное. Для некоторых работ оно, может быть, не столько его необходимо, и можно выставить поменьше. Здесь же у нас рядом находится зона управления гидравлическим оборудованием. Это гидроподъем, гидрооткрывание цистерны, включение насоса высокого давления. Также небольшая площадка обслуживания для подъема к гидробаку расширительному для заливки дополнительного масла, если вдруг оно израсходовалось, что тоже бывает. И здесь же вы можете видеть то, о чем я уже говорил, это тот самый радиатор охлаждения тосола для охлаждения насоса. Цистерна имеет две горловины. В передней части горловина технологическая, или вакуумные называют. На ней установлены сверху датчики ограничения вакуума и давления. И обязательно наша стандартная комплектация любой вакуумной техники — это датчик предельного заполнения электронный, который служит для отключения привода вакуумного насоса при заполнении емкости. Вторая горловина в задней части емкости — заливная горловина. Так как заказчик планирует перевозить в данной цистерне не только отходы, но и солевые растворы и щелочи, их ему проще заливать, не включая насос, то есть верхний налив через дополнительную горловину. Обслуживание обоих горловин осуществляется с
Площадки обслуживания также по всей длине. Подъем на нее с противоположной стороны, имеется у нас лестница сбоку со стороны. Как я уже сказал, баки под чистую воду имеют у нас подогрев от электротенов, но помимо этого на данной установке присутствует еще и подогрев сливной задней задвижки. Данный подогрев сделан от выхлопных газов ДВС. Вокруг задвижки имеется дополнительный контур, по которому циркулируют выхлопные газы. И далее они отходятся вниз под раму шасси. На заднем днище имеется у нас два смотровых окна сферической, полусферической формы. Они имеют подсветку для работы в темное время суток. При сжатии заднего донышка на данной машине осуществляется с помощью четырех винтовых прижимов ручных. Қарап өткен видеода, яғни илосостың жалпы құрылысымен таныстырды. Бұл илосос цистернадан гидродинамикалық құрылғыдан тұрады, сорғы насостарынан тұрады, және цистернаның артқы бөлігінде қарау терезелері бар. Яғни төгуді қамтамасыз ету үшін, яғни жеке толтыру жүйесімен жабдықталған. Үстіңгі бөлігінде, яғни цистернаны толтыратын жеке горловина дейді, яғни мойын тірегі бар, иә. Шассидің рамасын сақтау үшін, яғни арнайы төгу латогы орналасқан. Артқы қақпағын ашып жабу ол гидроцилиндрлердің көмегімен жүзеге асырылады. Бүгінгі тақырып, яғни құдық және кәріз канализация ларын тазалауға арналған машиналар осымен аяқталды. Дәрістің жоспарын қамтыдық деп толығымен қамтып шықтық. Яғни мына слайдта студенттің өзіндік жұмысына арналған бақылау сұрақтары берілген. Сұрақ 7 сұрақтан тұрады тапсырма, иә. Осы тапсырмаларға міндетті түрде жауап беру керек және мына слайдта әдебиеттер тізімі берілген. Құрметті студенттер, осымен дәрісіміз аяқталды. Сау болыңыздар.